киімнің иығына не жеңіне тігілетін оқалы белгілер тек әскерилерге ғана тән болатын. Алайда бертін келе, мұндай жапсырмалардың қолдану аясы кеңейе түсті. Бүгінде оқушылардың қай мектепте оқитынын, не спортшылардың қай клубта жаттығатын, шеврон деп аталатын жапсырма белгіге қарап ажыратуға болады. Армысыздар, эфирде Майдан Кезен және оның тігіншісі Бақыт Топтаева. Алдағы бірнеше минуттың ішінде Қазақстанда шеврон жапсырманың қалай тігілетінін көрсетеміз. Шеврон жапсырмалары алғаш Қытайда тігілген деген дерек бар. Ол мемлекеттік қызметшілердің атақ дәрежесін ажырату мақсатында қолданылған. Кейін оқалы таңба белгілер ежелгі Римде пайда болады. Тек мұнда әскерилердің рөлі мен дәрежесін айқындау үшін киімге тігетін болған. Орта ғасырларда шеврон таңба Еуропа елдерінде кеңінен қолданысқа ене бастайды. Мәселен, крест жорығына аттанғандарды дәл осы шеврондардың көмегімен айқындауға болатын. Ал бүгінгінің әскери шеврондарына ұқсайтын жапсырмалар император Наполеонның заманында қолданылған. Шайқастағы ерлігімен көзге түскен жауынгерлерге V белгісіндей таңба тігілетін. Әскери дәстүр бүгінде сақталған. Астанадағы кәсіпорын 5 жылдан бері оқалы жапсырманы тігумен айналысады. Мұндағы өндіріс 3 негізгі кезеңнен тұрады. Әуелі жапсырманың үлгісі әзірленеді, одан кейін тігіліп оқаланады. Сырт көзге жеңіл көрінгенмен өндірістің өз қырсыры бар. Енді егжей-тегжейіне тоқталсақ. Шеврондарды тігуде дублерин, мақта немесе синтетикалық жіп қолданылады. Жеңіл өнеркәсіп керек жарақты алдырған соң сапасын тексереді де негізгі тігін цехына жібереді. Ал бұл кезде дизайнер маман компьютердегі бағдарламаның көмегімен болашақ жапсырманың үлгісін сызады. Тапсырыс беруші сызылған үлгіні мақұлдаған соң үлгінің суреті флеш-картаға көшіріліп автоматты станокқа жүктеледі. Заманауи тігін қондырғысы орнатылған келесі цехта жапсырма шеврондар тігіліп жатады. Тоқма машинасына жапсырманың үлгісі жүктелген бетте қондырғы өлшемдерді бірден есептеп шығады. Қондырғыға түрлі түсті жібі оралған негізгі 8 және ондаға қосымша иіршік орнатылған. Жапсырманың бір партиясын әзірлеуге осы жеткілікті болмақ. Құрал автоматы түрде жіптерді қатар-қатарымен жіберіп, жапсырма үлгісін тоқиды. Осындай бір қатарға шевронның 40 данасы сияды. Қондырғы бұны айналасы 4,5 минутың ішінде әзірлеп береді. Осыдан кейін жапсырмаларды дублерин матасының үстіне қойып, илемдеу пресіне жөнелтеді. Қосарланған мата айналмалы біліктердің арасымен өткізіледі. Айта кетерлігі, мұндағы біркелкі қысымның әсерінен маталар бір-бірінен жылжып кетпейді, сөйтіп қосарланып, желімделген мата қалыңдай түседі. Бұдан кейін тұтас қатардағы шеврондарды кесу керек. Ол үшін мамандар қалыматаны мына кескіш қондырғыға салады. Лазер құрылғысы әр жапсырманы белгіленген тұстан түп-түзу етіп кесіп шығады. Ең соңғы кезеңде тігінші шеврон жапсырманы өңдеуге кіріседі. Яғни бір мезетте жапсырманың элементтерін тігіп, артық жіптерін кесіп, жан-жағын өңдейді. Міне, әскери киімге арналған шеврон дайын болды. Жалпы мұндай жапсырманың түр-түсі мен пішінін әр қилы етіп жасауға болады. Шевронның қалыңдығы мен оқасын жібіне дейін таңдау еркі бар. Ал жапсырманың өзін киімге не тіктіруге, не желімен жабыстыруға болады. Мұндай тәсілмен жасалған жапсырма шеврондардағы кескі мен суреттердің өңін кетпей, ұзақ жылдар бойы сақталады. Тіпті киімнің өзі тосса да, оқалы жапсырмалар ескірмейді. Сапалы бұйымға сұраныс жоғары, әсіресе қорғаныс министрлігі мектептер мен түрлі спорт секцияларына тапсырыстар көп түседі. Кәсіп иелерінің киімдерін осындай жапсырмамен безендіру бүгінде дизайнерлік тәсілдердің бірі саналады. Ал астаналық кәсіпорын шеврондардың 150 мың данасын шығарады екен. Сәнді, сапалы әрі қолжетімді. Қазақстанда шеврон жапсырма міне осылай өндіріледі. Ендеше отандық кәсіпорынды қолдап, өзімізде шығарылған өнімді тұтынайық.